Қазақстанда кәсіптік техникалық білімі бар мамандар неге тапшы? Жоғары оқу орындары дипломмен бос жүргендер санының артуына не себеп? Кәсіптік білімге екінші сорт деп қарайтын қоғамның көзқарасын өзгерту үшін не істеу керек? Осы және өзге де сауалдар бүгін Сенатта өткен ғылыми тәжірибелік конференцияда талқыланды. Қазақстанда жұмыспен қамтылған халықтың 30%-ның ғана кәсіптік білімі бар. 32%-ы жоғары оқу орнын бітірген. 38%-дан астамы мектептен кейін оқымаған. Ал кәсіптік техникалық білім иелеріне жыл сайын 20 мыңға тарта сұраныс болады. Инновациялық ғылыми экономикаға көштік. Демек, бұл көрсеткіш арта түседі. Филолог, дипломат не заңгерге оқып, жұмыссыз жүргенше, техникалық мамандықты игеріп, еңбек нарығында өз орныңды тапқан жөн, деді Сенат төрағасы. Біз ел экономикасының бүгінгі және ертеңгі қажеттіліктеріне жауап беретін азаматтардың жаһандық еңбек нарығындағы бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз етіп, халықтың жұмыспен қамтылуын арттыратын және әл-ауқатын жақсартатын кәсіптік білім беру жүйесін құруға ұмтылуымыз тиіс. Техникалық мамандар тапшылығы мәселесін шешу үшін әуелі кәсіптік білімге екінші сорт дейтін қоғамның көзқарасын өзгерту қажет. Ең бірінші сол кәсіптік техника мекемелерді бүгінгі техникалық жаңа техникамен жабдықтау. Екінші мәселе, біз осы саладағы әсіресе мына мұғалім беріп жатқан мұғалімдардың, мастерлардың, олардың престижін көтеру. Үшінші мәселе заң жүзінде сол кәсіптік техникалық ұйымдарды корпоративтік, сонғы енді мүліктік әсіресе мемлекеттік мекемелерге соны алып тастау деген ұсыныстар түсіп жатыр. Бүгінде еліміздің 850 колледжінде 560 мыңнан астам студент білім алуда. Жыл сайын 180 мың түлек бітіріп, 70%-дан астамы бірінші жылы кәсібі бойынша жұмысқа орналасады. Жоғарыдағы бастамалар кәсіби техникалық білім алған мамандарды бірден жұмыспен қамтуға негіз болмақ. Ал аталған салаға бөлінетін қаражатты арттыру осыдан 3 жыл бұрын қолға алынған. 3 жылдың ішінде техникалық және кәсіптік білімге арналған бюджет қаражаты 2 есеге ұлғайтылды. 2014 жылы 5,5 миллиард теңгеге 200-ден астам шеберхана мен зерхананы жабдықтау жалғасуда. Сондай-ақ кәсіптік білім беру еңбек нарығынан алшақтамауы тиіс. Яғни жұмыс берушілер кадр даярлауға тікелей атсалысуы қажет. Себебі сапалы техникалық және кәсіптік білім еліміздің индустриялық тұрғыдан дамуын қамтамасыз етпек. Гүлмайра Қуатбайқызы, Айдос Меделбек, хабар.